еуроодақ елдері жарамдылық мерзімі өтіп кеткен дәрінің кесірінен 2 миллиард еуро шығынға батуы мүмкін мәселе коронавирусқа қарсы америкалық препарат жайлы пандемия кезінде одақ оны көптеп сатып алған бірақ 3 миллион дозаны әлі қолданбаған бірақ екпе биыл ақпан айына дейін қолдануға жарамды мұндай жағдай бұған дейін де болды коронавирусқа қарсы вакцинаның 215 миллион дозасы мерзімі өтіп кетіп жойылған еді ол кезде қолданылмаған препараттың құны 4 миллиард евроға бағаланды